Былтыр сондай пандемия жағдайы болды, бірақ әлі жалғасып жатыр бауырлар. Кейде сөз болып жатыр. Ондай екен, мындай екен, адамдарды қыруға жасалынған вирустар екен дейді, басқа екен дейді. Мен айтамын, несіне уайымдайсыңдар оны? Мұсылман адам оны уайымдамайды. Егер шынымен адамзатты жаппай қыруға, өмірден яғни осылай азайтуға жасап жатқан біреулер болса, Müslümanlar onu bir öte ülken bir mesele görmeydi. Nege? Ötken Müslüman adam Rabbisinin asıgadı. Müslüman adamga mına ömür men ahiret tañdaw erki berilse, Müslüman adam ahiret tañdaw kerek degen. Bultır bärimiz awırdık. Abdul Appar söz etkenden keyin jañada jağdaydı estip, men de katta awırdım deydi. Duğa kıldım. Men de ketkim geldi Rabbıma. Bırak Allah Subhanahu wa Taala'nın qalawı men qaytdan ayaq bayaqqa turdık. Bu men aytqan kelgen bavurlar, kaz bizim ömürimiz kalgan bolsa, biz onu ganimet bilik. Allah'a sansız maqtalar bolsun, demek günahımız var. Ahiret mängi o. Mängi azığımızı jinap aluğa Allah Taala bizge jäne mümkinçilik berdi dep qana biz özimiz jibatamız. Al negizinde Müslüman adamga tañdaw berilse, Müslüman ketkisi keledi. Kede mesele var. Waqt ötüp jatır, waqt ötüp jatır. E waqt ötedi subhanallah. Уақытын өткенде мұсылман адам қуанады. Қиямет жақындап отыр өткені. Яғни секундтар, минуттар, сағаттар, ай, жыл жақындап отыр ма? Мұсылман адам қуанады, кәпірлер оған қынжылады. Өткені кәпірлер қауымы, олар ақыретке сенбейді. Оларға салса, мына өмірде мәңгі жүре бергілер келеді. Ал мұсылман адам жоқ, бұл өмір уақытша. Расалсам айтқандай, мына өмір тозақта жүрміз бе олар? Мына өмір мұсылман момынның тозағы деп айтқан пайғамбар алейхиссалам. Kapırların cennet deyip aytkan. Bu ömürün tozağı kendini cennetke kırgın kezde bilesinler degen. Onu jene taratıp kengi aytatın bolsak, mamandarın, ulamaların aytuunşa, bu Adam aleyhisselam men Hava anamızın cazasını ötevge kelgen elem buna ömür. Yani cennette jeme degen jemisti jeyip koyup, Allah subhanahu wa taala olardı jerge tüsürdü o ekeuin eki jaqı. Ekeu bir neşe jıl bir-birini izdep, ekeu Arafatta joluqtı. Арафат деген сөз содан қалған дейді ғұламалар. Яғни екеуі қайттан жаңадан танысқандай болды дейді Арафат тауында. Сөзім құрметті ағайын туыс бауырлар, айтқымыз келгені Алла рахметін алсын баршамызды. Мұсылман адам ешқандай нәрсеге мына өмірде күйзеліске, басқаға уайымдамаймыз. Уақытымыз өткенде қуанамыз. Не үшін қуанамыз? Раббымызға бір күн болса жақындап жатырмыз. Жақындап жатырмыз. Жақындап жатырмыз. Енді Алла субхана ва тааланың алдына құзырына барған кезде абырой мен бауырымыз нәсіп етсін бауырлар. Алла субхана ва тааланың құзырында бауырлар көп амалмен баруымыз шарт емес. Аз болса да сапалы амалымыздың қабыл болғанымен баруымыз Алла нәсіп етсін. Расалсам айтады. Ықласпен орындалған аз амалың сол саған жетерлі сауап алуыңа дейді. Қараңыздар. Енді әрине нәпсіге салса көп нәрсе істегің келеді, ал бірақ ол істеніп жатқан амалдарды бауырлар ықыласпен орындауымыз керек. Жаңағы ақсақалдарымыз, ағаларымыз, ата бабаларымыздың кеткен жолымен бәріміз кетеміз. Иә, бейтін жаны өткен кезде дұғалар бар, айтатын араб тілінде қазақша аударған кезде қалай мағынасы, сіздер де біздей болғансыздар бір заманда, біздер де ертең ба әйтеуір болашақта сіздер секілді боламыз. Sabır etinizdir. Biz sizlermen jaqın arada qavuşamız degen manada duğa var. Ya, beytin janı ötkeniz bolsa duğanı aytıp ötemiz. Allah kunaların keşir, Müslümanların rahmatını aldı. So Allah'ın kuzuruna bağırlar, osı oturgan her kaysımız ertel keş ketemiz. Bırak Allah Taala bizge jene mümkünçilik berip de taŋ attıma keşke deyin bilik, Allah bizge ömür berdi mi, onu biz paydasın bağalawımız kerek. Jaqında gana bir bağırımızdın аралашып жүрген досымыз ағасы қайтыс болыпты, менен бір жас үлкен екен. Жұмыстан келген, тамағын ішкен, бөлмесіне жатқан, ұйықтаған, жүрек тоқтап қалған. Ауырмаған, сықтамаған. Мен 39-да болса, ол 40-тағы бала ғой. Мен 81-ші жылғы бала екен да, мен 82-мін. Қараңыз. Жүрек не істеді? Болды, бітті. Жүрек тоқтап қалды. Сосын сондай нәрсе болып, Алла субханаһу ва тааланың тағдыры ол солай келеді. Ал мұсылман адам оған дайын жүру керек.
Дайын жүргүрүк деген, ар бир амалдарыбызды ыхлас менен жибере бере керек. Ыхлас менен.